Шығыс Қазақстан облысының кәсіпкерлері мемлекет басшысына ашық хат жолдады. Олар тендерлердің әділ бөлінбейтініне наразы. Кәсіпкерлер аймақта бюджет қаражатын жымқыру механизмі жұмыс істейтінін де мәлімдеді. Ал осы мәселені айтып шағымданғандар қуғынға ұшырап жатқан көрінеді. Тақырыпты тілшіміз жалғастырсын. Шығыстағы жемқорлық мәселесі осыған дейінде көтерілген. Бір ай бұрын мұндай брифинг Семей қаласында өткен. Оған қатысушылар көп замай қуғынға ұшырадық деп мәлімдеді. Неправильно. Тендердің оған қатысып жатқан адамның әкімдікке қаншалықты жақын екенімен өлшеніп, бөлінетіні дұрыс емес. Ал бұл мәселені көтергендерге қылмыстық іс қозғау, оларды қорлау. Олар бар болғаны облыс кімнің қолында екенін айтуға дәті жетті. Кәсіпкерлердің аймақ басшысына деген сұрағы көп. Мәселен, олар Семей қаласында қатты тұрмыстық қалдықтар полигонының құрылысын жүргізу үшін тиімсіз несие рәсімделмек болғанын айтады. Құрылыс үшін 2 миллиард теңге жеткілікті көрінеді, ал рәсімделмек болған қаржы 8 миллиард дейді брифингке қатысушылар. Бұдан бөлек кәсіпкерлер радиологиялық кешеннің құрылысына бөлінген қаражатта күмәнді екенін айтады. Получается, общая сумма. Жалпы қаражат мөлшері 13 миллиард теңге. Біз оны 4,5 миллиард теңгеге салатын едік. Барлық қондырғыны орнатып, тиісті жұмыстарды атқарар едік. Жиында Семей қаласында жылу электр станциясының құрылысына қатысты сұрақтарда көтерілді. Инвестициялық жоба обаста түрік фирмасының қолында болған екен. Алайда сот арқылы келісім үзіліпті. Кәсіпкерлердің айтуынша, қыста қалада кеуде керіп демалу мүмкін емес көрінеді. Для Семей это очень важный объект. Бұл Семей үшін маңызды нысан. Қыста қардың ағы екенін көре алмаймыз. Оң жағалаудың өзінде 48 қазандық бар. Қазір олардың саны азайды, бірақ қалған қазандықтар сүзгісіз жұмыс істеп жатыр. Облыс басшылығының бұл мәселелерге қатысты өз айтары бар. Қазір мұнда облыс әкімінің кеңесшісі қызметін Семейдің бұрынғы әкімі Ермак Сәлімов атқарады. Ол мұндағы даудың бәрінен хабардар. С руководством этой компании. Компания жетекшілерімен таныспын. Олар осыған дейін Семейде мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 5 балабақша салмақшы болған. Оларды содан білемін. Тиісті келісім бар, жер бөлінді. Бірақ олар жұмысты бастаған жоқ. Енді олар тағы бір жоба жылу электр станциясымен келіп отыр. Міне сұрақтарыңызға жауап. Әкімдіктің радиологиялық кешенге қатысты да өз айтары бар. 6,5 миллиардов теңге. 6,5 миллиард теңге екінші рет бөлінген жоқ. Ол бітпеген нысанды аяқтау үшін бөлінді. Ол медтехник акционерлік қоғамының жобалық қондырғыны жөндемегенмен байланысты. Ал қарыз жөнінде айтар болсақ, әкімдік өкілдері бас мердігердің өз қаражатын толықтай алғанын айтады. Ал қажет болса, сотқа жүгінсін дейді. Кәсіпкерлер болса, президентке жолданған ашық хаттың нәтижесін күтеміз деп отыр. Нұршапағат Несіпбаев, Анна Есенбердина, Жігер Бабақанов, Өскемен, хабар 24.